Армысыздар эфирде Семей жаңалықтар қызметі студияда Бердібек Ульянов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Жас мамандарға қолдау. Семей машина жасау зауыты жұмысшыларының 60%-ын жастар құрайды. Семейде өрт оқиғалары көбейген. Жыл басынан бері қызыл жалын салдарынан 13 адам көз жұмған. Қаламызда Анатолий Мешков атындағы әскери спорттық жарыс өтті. Дәстүрлі сайыста 18 команда сынға түсті. Алдымен ел жаңалықтарынан бастасақ, сан құбылған нарықтық кезеңде қазақстандық кәсіпкерлердің бәсекеге қабілеттілігі басты назарда болуы тиіс. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Кәрім Мәсімовтің қатысуымен өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында осы мәселе талқыға түсті. Жиында сөз алған Қазақстан Республикасының инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев кей аймақтарда азаматтардың несиемен кәсіпорын ашып, ісін ілгерілетуге талпынып жатқанын, алайда қазіргідей дағдарыс кезінде жұмысын енді бастаған өндірушілердің алдында кедергілердің көптеп кездесетінін айтты. Қаржыдан қысылған мұндай мекемелер мемлекеттен көмек сұрауға мәжбүр болады, ал ешқандай көмек көрсетілмесе жұмыс орнын қысқартуға тура келеді. Ол өз кезегінде елдің тұрмыс тіршілігінің тұралауына сеп. Сондықтан да біз осындай мәселелердің алдын алу мақсатында ендігі жерде кәсіпорындардың өнімдерін экспорттауға атсалысамыз деді Әсет Өрентайұлы. Ал ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Абылай Мырзахметов елдегі кәсіпкерлердің даму тарихы да назарға алынып жатқандығын атап өтті. Бүгінге дейін 10 мыңнан астам кәсіпкерлік субъектісі тексерілген, 370-ден астамы тексерілу үстінде. Жаңадан ашылатын кәсіпорындар келешегінің жарқын болуына басымдық беріледі. Жалғастырсақ, елде автокөлік өндірісімен айналысатын кәсіпорындардың одағы құрылды. Заң тұлғалар бірлестігі құрылтайшылардың қатарында Семаз, ДЭУ Бас Қазақстан, Азия Авто және Бибек Авто Қазақстан компаниялар бар. Бірлестіктің мақсаты салаға шетелдік инвестиция мен технология тарту. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ пен дүниежүзілік сауда ұйымы аясында өзге елдермен әріптестік орнату салаларында күш біріктіру. Айта кету керек, қазір елімізде машина жасаушылар одағы мен автокөлік тасымалдаушылар қауымдастығы секілді ұйымдар жұмыс істейді. Жаңадан құрылған бірлестік өз жұмысында көлік шығаратын кәсіпорындардың мүддесін қорғауға басымдық беруді көздеп отыр. Автокөлік өндірісі қазір қиын жағдайда жұмыс істеуде. Мысалы, Өзбекстанда автокөліктің тек 1% сырттан келеді. Көрші Қытайда 6%, Ресейде 25% көлік импортталады. Ал бізде бұл көрсеткіш 90%-дан асады. Сондықтан біздің басты мақсатымыз ішкі нарықты қорғау және Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы тең құқықтардың сақталуын қадағалау. Жиында көлік бағасы да сөз болды. Отандық көліктердің кейбір бөлшектері ақш валютасына сатып алынады. Сондықтан келесі жылы баға өзгеруі мүмкін. Дегенмен алдағы жылға жоспар үкімет саясатына тікелей байланысты болмақ. Өзгерістер валюта бағамына емес, үкіметтің жаңа экономикалық саясатына байланысты болмақ. Белгілісі, үкімет қазір автокөлік нарығын реттейтін бірнеше шешім қабылдады. Ол шешімдер 2015 жылдың қорытындысы бойынша жасалған. Сондықтан да баға саясаты тікелей үкіметтің іс-әрекетіне байланысты болмақ. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің мемлекеттік тапсырысы аясында Семей машина жасау зауыты жаңа тіркеме шығаруға кірісті. Жыл санап парқын алып келе жатқан зауыт жұмысшыларының 60%-ы жас мамандар. Олардың еңбек жолында өсуіне мұнда барлық жағдай жасалған. Енді ғана шығарыла бастаған трал тіркемесі 40 тоннаға дейін жүк көтере алады. Өз істерін жетік меңгерген зауыт ұжымы қазір қорғаныс министрлігіне тіркемелердің алғашқы легін дайындау үстінде. Жаңа өнім ауыр әрі әскери жүктерді тасымалдауға арналған. Болашақта кәсіпорын Беларусь зауытында шығарылатын барлық жүк көліктерін жасауды көздеп отыр. Бүгінде МАЗ маркалы автокөліктердің барлық түрлерін шығару бойынша лицензиялық келісім шартқа отырдық. Бастысы, сұраныс болса, кез келген техниканы құрастыруға қауқарымыз бар. Жоғары оқу орнын тәмамдаған Владимир Позняков зауытта 2008 жылдан бері еңбек етеді. Технолог маман кейіннен техникалық бөлімнің бас құрастырушысы болады. Жауапкершілігі мен орындаушылық қабілетін байқаған кәсіпорын басшылығы Владимирді бөлім басшысы етіп тағайындайды. Әріптестерінің айтуынша, зауытта жас мамандардың еңбек жолында өсуіне барлық жағдай жасалған. Жас мамандарға қашанда қолдау көрсетеміз. Білгір әрі іскер азаматтарды зауыт есебінен оқуға жібереміз. Біліктіліктерін арттырып, еңбектерін осында жалғастырады. Мысалы, Беларусь зауытында немесе басқа да кәсіпорындарға тәжірибе алмасуға жібереміз. Болашақта зауытта жұмысшылар санын арттыру көзделген. Бұл ретте аталған саланың дамуына үлес қосқысы келетін жас мамандарға басымдық берілмек. Дарын Сағитов, Самат Секенов, Серік Нұртоза, Семей жаңалықтар қызметі. Патриоттық тәрбие мен инновациялық технология қазіргі заманның білім берудің негізі. Осы тақырыпта Рымбек Байсейітов атындағы Қаржы экономикалық колледжінде жоғары және орта арнаулы оқу орындары студенттерінің қатысуымен аймақтық жастар форумы өтті. Тұңғыш президент күні қарсаңында ұйымдастырған шара мұратымыз мәңгілік ел ұранын жалау етті.
форум елбасының халыққа жолдауын насихаттап, жастарға тәрбие берудің сапасын арттыру мен өскелең ұрпақтың көшбасшылық қасиеттерін қалыптастыруға бағытталған. Шара аясында қатысушылар мәңгілік ел идеясы мен ұлт жоспары 100 нақты қадамды жүзеге асыру бойынша ойларын ортаға салып пікір алмасса. Алға қойған мақсаттарды еңсеріп, жарқын болашаққа қадам басу үшін білімді әрі білікті жастардың басты ұстанымы дейді қатысушылар. Жоғары деңгейде өткізілуде, яғни бәр кәсіби дайындалған. Белсенділікті арттыру үшін, яғни жан-жақты болу үшін осындай форумдар өткізілу керек деп ойлаймын. Әрбір колледжде біз бастамасын беріп тұрмыз, әрбір жыл сайын өзімізде өткізілуде. Қалалық болып табылады, бірақ бертін келе тағы осы үлкен дәрежеде өткізіледі деп ойлаймыз. Өзге де жаңалықтар. Семейде сарышұнақ аяз басталды. Төтенше жағдайлар басқармасы таратқан мәліметтерге сәйкес, бүгін ауа температурасы 26 градусқа дейін төмендеген. Осыған байланысты мектептерде 1-4 сынып оқушыларына сабақ болған жоқ. Жедел медициналық көмек ауруханасы сынық жарақат бөлімінің ақпараттарына сәйкес, 2 ер адам аяқтары үсіп емханаға жеткізілген. Қазір олар дәрігерлердің қатаң бақылауында. Айызға қарамасын, қазір барлық бағыттардағы жолдар ашық. Дегенмен төтенше жағдайлар басқармасындағылар алыс жол сапарларға шықпауға кеңес береді. Мамандардың айтуынша, өңірімізде аяз ертеңге дейін сақталады. Қазір Ақбұлақ ауылдық округінде із-түзсіз кеткен малшыны іздестіру шаралары жалғасуда. 20 қарашада басталған іздестіру құтқару жұмыстары әзірге нәтижесіз болып тұр. 17 қараша күні ол өз қыстағынан малды бауға шығып, қайта оралмаған туралы ақпарат оның алдында қайнар РОВД-ның бөлімшесінде тіркелген. Ауылдық әкімшіліктің өз құрамынан және РОВД басқармасы құрамынан іздеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Семейде өрт оқиғалары көбейген. Жыл басынан бері қызыл жалын салдарынан 13 адам көз жұмған. Оған пешті салу және пайдалану ережелерін сақтамау себеп болып отыр. Осыған байланысты төтенше жағдайлар қызметінің өртке қарсы күрес қызметкерлері жекеменшік үйлердегі пештерді қарап, қауіпсіздік ережелерінің қаншалықты сақталғандығын тексеруде. Өртке қарсы қызмет мамандары бұл жолы Восточный правый саяжайында рейд өткізді. Алдын алу шарасы кезінде олар жекеменшік үйлерді аралап, пештерін тексеріп, оны дұрыс пайдалану бойынша кеңестер берді. Сондай-ақ тұрғындарға өрт қауіпсіздігін сақтауға арналған жадынамалар табыс етті. Сөйтіп шығатын құбырлардың жан қырсаптан 50 сантиметр арақашықта болу керек. Дымақоттан және құбырдан 50 сантиметр арақашықта болу. 1 метр арақашықта жан қырсаптарын болмауы және киім-кештерін, аяқ киімдерін кептіруге болмайды. Бұның өрт қауіпсіздігін жалпы талаптары болды. Мамандардың айтуынша, жекеменшік үйлердегі бақытсыздық оқиғаларының 70% пеш құдықтары мен мұржаларын дұрыс салмау және оны тазаламаудан болып жатады. Бұдан басқа да қауіпсіздік ережелері сақталмайды. Адамдардың көзқарасы мына тұрмыстағы деп айтамын, потому что тұрмыстағы өрт қауіпсіздігі немқұрайлы қарайды. Пешті дұрыс талаптарын орындамайтын, құбырларды тазаламайды, балаларды қараусыз қалдырады және де ақтау керек оны мысалы. Басталып тұрмыз. Қала тұрғындары мұндай шараларды өткізуге түсіністікпен қарайды. Өрт қауіпсіздік ережелерін біз үйімізде сақтап тұрамыз. Біз ағашты жаққан кезде, тағы да басқа заттарды істеген кезде оның аузы ашылып қалмауын, және де дұрыс шағылуын, және де ол үйге түтінді жібермеуін қадағалап отыруымыз қажет. Жыл басынан бері қаламызда 399 өрт оқиғасы тіркеліп, 5 миллион теңгеден астам шығын келген. Сала мамандарының келтіргеніндей, былтырғымен салыстырғанда биыл өрт саны айтарлықтай артқан. Сондықтан олар барынша мұқият болып, өрт қауіпсіздігі шараларын сақтауға шақырады. Рысқұлман Васвайдын Жанабеков, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтар қызметі. Желтоқсан айының басы дүниежүзілік СПИДке қарсы күрес күні. 2014-2015 жылдардың қорытындысы бойынша Қазақстан 49 жасқа дейінгі тұрғындар арасында ВИЧ инфекциясының таралу көрсеткіші бойынша ең төменгі деңгейдегі елдер қатарында. Мамандардың айтуынша, кейінгі жылдарда аса қатерлі вирустық дерттің таралу жолдары өзгерген. Бұл туралы арнайы ұйымдастырылған баспасөз мәслихатында айтылды. Шығыс Қазақстан облысы ВИЧ инфекция жұқтырғандар саны бойынша елімізде 4-ші орында. Мамандардың айтуынша, бүгінде қаламызда инфекция жұқтырған 322 адам тіркелсе, оның 10-ы СПИДке, яғни жүре пайда болған иммундық тапшылық синдромына шалдыққандар. Айта кетерлігі, бұрындары ауыр дертке бас бостандығынан айырылғандар шалдықса, қазір олардың қатарын қарапайым адамдар толықтыруда. Оның 70% жұмыссыздар. Мысалы, былтыр ВИЧ инфекция жұқтырған 32 адам тіркелген. Оның екеуі бас бостандығынан айырылғандар.
Демек, инфекциянын таралуу жолдору өзгеріп барат деген сөз. Нашақорлар ауыр дертті екпелер немесе есірткі арқылы жұқтырады. Ал қарапайым адамдар мұндай дертке жыныстық қатынастары арқылы шалдығады. Бүгінде ем-дом шараларын қабылдауға тиіс 105 адамның 90-ы емделуде. Соның ішінде ауыр дертті жұқтырған 24 жүкті әйел есепте тұр. Олар дәрігерлердің бақылауымен қажетті дәрі-дәрмектерді қабылдауда. Нәтижесі де жаман емес дейді мамандар. За все время, значит, 1997 жылдан бергі мәліметтерге сүйенсек, екі балаға ВИЧ инфекциясы аналар арқылы жыққан. Бұл аналар диспансерлік есепте тұрмағандықтан алдын алу шаралары аясында ем қабылдамаған. Сонымен қатар олардың тұрғылықты жерлері жоқ. Мамандардың айтуынша, СПИД тек медициналық қана емес, сондай-ақ психологиялық және әлеуметтік мәселе. Дегенмен күнделікті тіршілікте дәрігерлер ұсынған ережелерді қатаң сақтап, ауру туралы халықты ақпараттандыру маңызды. Сол себепті қаламызда 10-шы желтоқсанға дейін арнайы айлық өтпек. Оның аясында түрлі дөңгелек үстелдер мен акциялар ұйымдастырылмақ. Дарын Сағитов, Виктория Данковцева, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтары қызметі. Қаламызда Тәжік-Ауған шекарасында ерлікпен қаза тапқан жерлесіміз Анатолий Мешковты еске алу арналған жарыс өтті. Әскери спорттық сайыста қала және қала маңындағы мектептерден келген 18 командасынға түсті. 1995 жылы 7 сәуірде Қазбат бітімгершілік батальонының 17 сарбазы Тәжік-Ауған шекарасындағы қарулы қақтығыста қаза тапқан. Олардың ішінде жерлесіміз 3-ші патрульдік ротаның атқышы Анатолий Мешков бар. Ішкі әскер қатарында азаматтық борышын өтеп жүрген жауынгер небәрі 20 жасында мерт болды. Дәстүрлі әскери спорттық шараның ашылуына жиналғандар сарбазды еске алып, ол жайлы естеліктермен бөлісті. Ел үшін жанын қиған ерлердің есімін дәріптеп, жас буынға үлгі ету басты мақсатымыз дейді ұйымдастырушылар. Бұл жарыстың маңызы әскери патриоттық тәрбие беру. Біздің бұрынғы ерлік жасаған алдағы буындарды ұмытпау. Сол буындарды бойынша өсіп келе жатқан жас өспірім балалар сол тәрбиелену, солай болуға тырыстыру. Егер де біз іргелі ел болайық десек, жас өспірім балаларымыз рухы мықты, саналы азамат болсын десек, осындай жарыстарды жиі өткізіп тұруымыз керек. Анатолий Мешков атындағы жарыс биыл 6-шы рет өткізіліп отыр. Бұл жолы оған 100-ден астам оқушы қатысты. Әр команда сапында 6 қатысушы, 3 қыз бен 3 ер баладан өнер көрсетті. Әскери спорттық шараның талаптарына сәйкес, олар мылтық ату, күш сынасу және суға жүзу бойынша өзара мықтыны анықтады. Әр адам өз-өзін отансүйгіштікке тәрбиелеу керек. Сондықтан да осындай ағаларымыздан үлгі алуымыз керек. Бізде осы қазіргі жас ұрпақ үлгі алып, өзіміздің үлесімізді қосып, болашақ ұрпақ еліміздің дамуына көтеру үлес қосуы керек деп ойлаймын. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды осымен 3 жыл қатарында нөмір 26 мектептің оқушылары жеңіп алды. Екінші орынды нөмір 17 мектеп оқушылары иеленсе, үшінші орынға Айткеш Ибраев атындағы Новобаженова орта мектебі табан тіреді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер арнайы кубок пен дипломдармен марапатталды. Бердібек Күлденов, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтар қызметі. Бүгінге осы, алда ауа райы мәліметі. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.